өтілетін тақырып оқу жұмыс бағдарламасы бойынша жүрек қан тамырлар жүйесінің жалпы сипаттамасы деген тақырып өтеміз бүгін. Осыған дейін сіздерге ақ-өрнек лекцияда айтқанымды мен 10-11 кісіде жүйе болады. Соның сіздерге бірнеше өтіліп кетті. Тірек қимыл жүйесі, бұлшықет жүйесі, тыныс алу жүйесі, зәр шығару жүйесі, бүйрек, ас қорыту жүйесі кетті, жыныс жүйесі кетті. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жүрек қан тамырлар жүйесі. Жүрек қан тамырлар жүйесінің бұл сабақтың основной міндеті сіздерді жүректің құрылысымен таныстыру және тамырлардың қандай тамырлар жүректен таралады, қай жерге оттегі апарады, қандай тамырлар қай жерден көмірқышқыл газын жинайды, лимфа жүйесі дегеніміз не? Осы туралы мен сіздерге жалпы түсінік беруім керек. Сабақтың мақсаты осы. Енді жүректің құрылысы туралы не айтамыз? Кісінің жүрегі кеуде қуысында орналасқан, әр кісінің жүрегі өзінің жұдырығындай болады. Кеуде қуысында орналасады. Жүректі білу үшін 4 деген цифрды ұмытпаңыз. Өйткені жүректің 4 бөлігі болады, 4 қабаты болады, 4 қақпағы болады. Жүрек автоматизмінің, жүректің өткізгіш жүйесіндегі жүректің аккумуляторының 4 бөлігі болады. 4 бөлігі, жүректің 4 бөлігі. 2 құлақша, оң құлақша, сол құлақша, оң қарынша, сол қарынша. Бұл жүректің 4 бөлігі. Енді қараңыз, жүректің 4 қабаты болады. Эндокард, миокард, эпикард, перикард. Эндокард кілегей ұлпа, миокард бұлшықет ұлпа, эпикард кілегей ұлпа, перикард дәнекер ұлпадан тұрады. Бұл 4 қабаты. Енді қазір айтамын, 4 қақпағы бар. 4 қақпағы. Мына жерде 2 стрелканы көріп тұрсыз ба? Сол құлақша мен сол қарыншаның арасында 2 жақтаулы қақпақ. Міне жақта 2 парус тұр. Осы суретті ұмытпаңыз. Сол құлақша мен сол қарыншаның арасында 2 қақпақ, оң құлақша мен оң қарыншаның арасында 3 қақпақ. Мына жерде 3 стрелка тұр. 3 қақпақ. 1 қақпақ кетті, 2 қақпақ кетті. Енді 3-ші қақпақ міне қолқаның шығатын жерінде. Қолқаның шығатын жерде, үлкен шеңбердің басталатын жерінде жартай қақпақ. Өкпе сабауының шығатын жерінде, кіші шеңбердің басталатын жерінде жартай қақпақ. Қайталаймын, 4 қақпақ. 1 қақпақ, 2 қақпақ, 3 қақпақ, 4 қақпақ. Осымен 4 қақпақ кетті. Енді үлкен шеңбер дегенде, кіші шеңбер дегенде. Үлкен шеңбердің основной мақсаты бұл сол қарыншадан шығып, бүкіл денеге оттегін таратып, көмірқышқыл газын жинап келіп, оң құлақшаға құю керек. Қараңыз. Жай ғана қарапайым примермен түсіндірейін. Егер менің мынау қалтам жүрегім болатын болса, бұлай 4-ке бөлесіз. 4-ке бөлесіз. X жасайсыз. X. Үлкен шеңбер. Сол қарыншадан бастайсыз, бүкіл денеге оттегін таратып, көмірқышқыл газын жинап, оң құлақшаға құясыз. Сол қарыншадан басталады, мына қызыл тамыр. Бүкіл денеге, көкірек қолқа, ішкі қолқа, сыртқы мықын артерия, ішкі мықын артерия оттегін таратады. Вена, төменгі қуыс вена, жоғарғы қуыс вена. Оң құлақшаға келіп құяды. Бұл үлкен шеңбер. Енді кіші шеңбер. Оң құлақшадан оң қарыншаға, оң қарыншадан өкпеге барады. Кішкентай. Кеуде бүкіл денені араламайды, кеуде қуысында ғана. Өкпеге барады да, өкпеге апарып көмірқышқыл газын беріп, оттегін алып, оң құлақшаға келіп құяды. Сол құлақшаға келіп құяды. Сол құлақшаға. Міне бұлай. Үлкен шеңбер бұлай, кіші шеңбер бұлай. Қайталаймын. Сол қарыншадан оттегін таратып, оң құлақшаға, оң қарыншадан өкпеге барып, оттегін алып, сол құлақшаға. Бұл үлкен шеңбер, кіші шеңбер туралы. Енді қараңыз. Жүрек автоматизмі деген бар. Жүрек автоматизмі. Осы денеңізде өмір бойы ми ұйықтаса да, бүйрек демалса да, бауыр демалса да,
өмір бойы демалмай жұмыс істейтін бір мүше. Бұл жүрек. Жүрек миға бағынбайды емес, миға бағынады жүрек. Бірақ жүректің өзінің өткізгіш жүйесі, жүректің өзінің нервный системасы бөлек болады. Бұны жүректің өткізгіш жүйесі дейді. Енді қалай болады деген жағдайда? Қараңыз. 4 элементі бар. Ұмытпаңыз. Плакатқа қараңыз. Кисфляк түйін. Екі құлақшаның арасында ашофта бар түйін. Екі қарыншаның арасында гис тармағы. Бұлшықеттердің арасындағы Пуркини талшықтары. Егер сізде жүректің өткізгіш жүйесі деген экзаменде тақырып келетін болса, сіз обязательно мына плакат тауып алыңыз. Сөйлеп тұр міне. Пуркини талшықтары деп тұр, сол қарынша деп тұр, жүрек қарынша деп тұр. Плакаттың өзі сөйлеп тұр. Қайталаймын. 4 бөлігі болады. Жүректің аккумуляторының 4 бөлігі болады. Кисфляк түйін, екі құлақшаның арасында ашофта бар түйін, екі қарыншаның арасында гис тармағы, жүректің бұлшықеттерінің арасында Пуркини талшықтары. Енді қалай жиырамыз жүректі қараңыз. Кисфляк түйінінде теріс зарядталады. Мына жерде қозу болған кезде теріс зарядталады. Жүректің басқа жерлері оң заряд. Сіздер физикадан білесіздер, теріс зарядтар мен оң зарядтың арасында тоқ пайда болады. Әр аттас зарядтар бірін-бірі тартады деген бар. Сол тоқ, мына жерде пайда болған тоқ ашофтабарға өтеді, ашофтабардан гис тармағына өтеді, гис тармағынан Пуркини талшықтар арқылы жүректің бұлшықеттерінің арасына минутына секунд 70 рет кисфляк түйінде тоқ пайда болып, 70 рет жүректің бұлшықетін 70 рет жүректің бұлшықетін тоқпен соғып отырады. Жиыру, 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 жиыру деп. Әр кісіде әрі қалай. Тахикардия болатын болса 80-ге дейін, 90-ға дейін кетіп қалуы мүмкін. Брадикардия болатын болса 60-тан да төмен болуы мүмкін. Жүрегі сирек соғатын кісілер бар. Мысалы, физически шыныққан, үлкен тяжелый атлетикада жүрген, немесе всю жизнь физически жұмыс істеген кісілерде ол кісілер жүрегі сирек соғады. 60 рет қана соғуы мүмкін, 65 рет қана соғуы мүмкін. Бірақ қанды көп айдайды. Ол кісілердің жүрегі 200 граммға дейін айдауы мүмкін. Менің жүрегім мысалы 100 граммға айдауы мүмкін. Сіздің жүрегіңіз 120 грамм айдауы мүмкін. Ол кісілердікі 200 граммға дейін. Көп айдайды қанды. Шыныққан жүректі. Жазамыз. Қалай жазамыз? Электрокардиограмма деген. Электрокардиография дейді оны. Графия жазамын деген сөз. Электро, тоқпен, кор, жүрек. Жүректің латынша аты кор деп айтылады. Электрокардиография деген сөз. Жүректің қызметін электр тоғымен жазамын деген сөз. Екі қолға, аяққа электрод кигіземіз. Белсенді электродты жүректің тұсына қойған кезде тоққа қосқанда найзағай сияқты жазу шығады. Тістері бар. PRQS деген. Электрокардиограмманы любой врач оқи бермейді. Мысалы, мен оқи алмаймын. Оны кардиолог врач оқиды. Осы тістердің қайсы біреуі арасы алшақтап кетеді, қайсы біреуі вообще жоқ болып кетеді, қайсы біреуі ұзарып кетеді, қайсы біреуі қысқарып қалады. Осыған қарап кардиолог врач сіздің жүрегіңіздің қай жерінде ақауы бар? Екі қарыншаның арасында ақау бар ма? Екі құлақшаның арасында ақау бар ма? Немесе құлақшаның артқы стенкасында ақау бар ма? Немесе қарыншаның алдыңғы стенкасында ақау бар ма? Соған қарап жүрегіңіздің қай жерінде инфаркты дамиын деп тұр. Соған диагноз қояды. Бұны кардиолог врач. Енді қараңыздар балалар. Бүгінгі тапсырма түсінікті ма? Түсінікті болмаса, кім қай жерін түсінбеді? Маған сауал берсеңіздер болады, сұрақ берсеңіздер болады. 1-2 минут мен күте аламын. Кімге қай жері түсініксіз болып қалды? Немесе түсініксіз. Жүректің 4 қабаты түсініксіз ба? Жүректің 4 бөлігі түсініксіз ба? Жүректің құлақшалары түсініксіз ба? Немесе мына өткізгіш жүйе түсініксіз ба? Түсінікті ма? Түсінікті болатын болса, сіздің алған біліміңізді укрепить ету үшін мен сіздерге үйге тапсырма ретінде сұрақ беремін. Осы сұрақтарға сіздер обратный связь
обратный байланыс ретінде осы сұрақтарға маған жауап қайтаруыңыз керек. Сол қайтарған жауаптарыңызға байланысты мен сізге баға қоямын. Бірінші сұрақ. Жүректің қанша бөлігі бар? Қалай аталады? Екінші сұрақ. Жүректің қанша қабаты бар? Қалай аталады? Қандай ұлпадан тұрады? Үшінші сұрақ. Жүректің қандай қақпақтары бар? Қай жерде орналасқан? Жазып үлгірамасаңыздар, жазып үлгірамадым деп айтыңыздар, қайталаймын. Бірінші сұрақ. Жүректің қандай бөліктері бар? Қалай аталады? Екінші сұрақ. Жүректің қандай қабаттары бар? Қалай аталады? Қандай ұлпадан тұрады? Жүректің қандай қақпақтары бар? Қайда орналасқан? Төртінші, жүрек автоматизмі дегеніміз не? Жүректің өткізгіш жүйесі қандай бөліктері бар? Немесе жүректе ток қалай пайда болады? Бесінші, электрокардиограмма дегеніміз не? Қалай орындаймыз? Электродтар қайда қойылады? Қалай жазамыз? Алтыншы, электрокардиограммадағы қандай тістер жүректің қай бөлігінің қызметін көрсетеді? Қызметін көрсетеді. Жазыңыздар ма? Шамалы ғана бір сұрақ. Қараңыз. Қандай жүректер 200 граммға дейін қан айдайды? Қандай жүрек 70 грамм ғана қан айдайды? Айырмашылығы не, маңызы не? Жаңа туған нәрестенің жүрегі қанша рет соғады? Бұл 7-ші сұрақ. 8-ші сұрақ. Жүрек циклы дегеніміз не? Кім 0,1 секунд жиылады, кім 0,3 секунд жиылады, 0,4 секунд дегеніміз не? Бұл 8-ші сұрақ. Қайталаймын. Кім 0,1 секундта жиылады, қай бөлігі 0,3 секундта жиылады, қай бөлігі 0,4 секунд дегеніміз не? Осы 8 сұраққа жауап жіберіңіздер маған. Кері байланыс ретінде. Осы жіберген жауаптарыңыз арқылы мен сіздерге баға қоямын. Осымен сабақ аяқталды. Қош сау болыңыздар.